Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының әртістері Семей сахнасында өнер көрсетті. Көрерменге тарихи қойылым Абай операсы ұсынылды. Қазақ ұлттық опера және балет театры 1934 жылы құрылған. Осы уақыт ішінде таңдаулы қойылымдарды сахналап келеді. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Талғат Күзембаев көрермен қауымға жылы ілтипатын жеткізді. Кезінде Шығыс Қазақстан облысы болды. Қазір мына өз алдарыңызға Абай елі, Абай облысы болып мына жеке шыққандарыңызға өте қуаныштымын. Құттықтаймын біріншіден, мына сіздердің енді Абай облысы болып бірінші шыққандарыңыздың құрметіне деп есептеймін. Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театры Семей жеріне гастрольмен тұңғыш рет келіп отыр. Қазақстан қалаларындағы өнер сапарын біздің қалада қорытындылауда. Енді Абай театры Абай еліне келіп жатырмыз. Бұл енді қасиетті топырақ, киелі жер. Кешегі Абай өткен, Мұхтар өткен, Шәкәрім туған топырақ. Сондықтан мен Абай облысының тұрғындарына, семейлік қала тұрғындары мен қала қонақтарына бүгінгі біздің Абай операсына қош келдіңіздер дейміз. Семей көрермендеріне ұсынылған Абай операсын сазгерлер Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидидің шығармашылығынан туындаған. Либретто авторы Мұхтар Әуезов. Туынды екі жас Айдар мен Ажардың арасындағы махаббат сезімін сол заманғы қайшылықтармен арпалысқа толы. Айдардың рөлін біздің жерлесіміз Дархан Жылдыбаев шебер ойнады. Ол рөлді сомдауға тыңғылықты дайындалған. Ажарда атасырып болған, сондықтан екеуінің махаббатына жол болмай, ақыры со трагедиямен бітеді, Айдарды өліп өлтіреді. Операны тыңдауға семейлік өнер сүйер көрермен жиналды. Зиялы қауым өкілдері де бар. Әлемдегі өнердің ең жоғарғы шоқтығы операмен өлшенеді. Менің арманым осы 350 мың тұрғыны бар қалада опера театры болу керек. Астанада бар, Алматыда бар, Шымкентте бар. Ендігі кезек осы Семей қаласында. Алғашқы театрларында осында құрылған болатын. Міне сол ескіні жаңғыртып, рухани жаңғырды деп айтып жатырмыз ғой, соның бір саласында осы жерде келіп халыққа тағы да түсіндіріп, әдебиетті де, мәдениетті де, тарихты да бұл ғалымет дүние. Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театры бүгін сағат 19:00-де Абай атындағы театрда көрермен назарына Жизель балетін ұсынады. Нұргүл Садықова, Әсел Айдар, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.